Армыстар құрметті көрімен, сіздермен әрдесім Жүгер Сәрсен. Және сағын Шәбекей. Яу деп. Бірақ кешігіп жүреді, ярығышын кешігіп жүреді. Масктың айтып. Жүгері Джейлоны жақсы көреді. Мәсіға. Кешіріңіздер. Күлейін бе? Сүт бетінде май балғаймақ, ол қай май балғаймақ? Балдан тәтті мал байғаймақ. Жүргізуші? Жүргізуші. Радио? Газет. Интернет? Теледидар деймін. Хабар әрине? Әрине. Отбасы? Отбасы. Менен тыныштықты қалайын. Тыныштықты қалаймыз. Иә. Ыстық шай. Салқын шырын. Кино? Театр? Түн? Түн. Музарт? iOS. iOS. Инстаграм тыңдаймын. Инстаграм. Қала? Қала. Қымыз? Шұбат жақсы көрем. Ет тамақ әрине, міндетті түрде. Палауды жақсы көрем. Такси. Ит. Мысық. Яу деп. Би билеу. Жақсы көрмеймін. Ауырлау. Студент. Мектеп. Мектеп мен. Студенттік шақ қызық. Сағыныш. Кеш тұратынын білем. Мен негізі ерте тұрам. Баламды таңғы жетте шығарып салам оқуға. Сондықтан одан кейін ұйықтамаймын. Төртке деп ойлаймын. Неге? Мен мектепті қызыл қалыпты деген. Ойлаймын, бұл менің пікірім. Енді сіз қызыл қалыпты деп мен өйтіп ойлай алмаймын ғой. Сағыныштың ұнататын түсі көк түс. Қателесті қызыл түсті жақсы көремін. Күлгін түстердің атамын. Меніңше ұшқыш, бәлкім адвокат. Бірақ енді жауап дұрыс емес. Дұрыс емес. Мен бала күнімде суретші болуды армандадым. Бимен жоқ, айналысқан жоқ. Бимен гуманитарлық пәндерге қызығушылығы басым, сондықтан биге жақындаған жоқ деп ойлаймын. Айналысқан, бірақ ұзақ мерзімде емес. Қазақ биіне қатысқан. Меніңше кез келген ер азамат футболдан футболға қарсылық білдірмейді, сондықтан футболды ұнатады деп ойлаймын, және бәлкім теннисті. Спорттың бәрімен айналысам деп айтпаймын, бірақ ең өмірімде жек көретін спорт түрім футбол. Мүлдем қарама қайшы. Сағынышқа кез келген түр әлпеті жарасады, ешқандай бойысы шығуына болады, бірақ сағыныш бұндай олқылықтарға жол бермейді. Ондай болмаса, ол сағыныш болмайды ол. Рахмет. Меніңше Жігері Джейлоны жақсы көреді. Неге десеңіздер, бірер күн бұрын сторисінде Джейлоның жаңағы несін суреттерін көрдім. Бәлкім ол Джейлоның жеке концерті болғандықтан шығар, бірақ жалпы жақсы көреді деп ойлаймын, шетел әншілерінен алатын болса. Енді Джейломен жастық шағымыз өтіп жатыр, біздің бүкіл балалық, студенттік шағымыз осы Джейло арқылы. Сондықтан әрине Латын Америкалық өте мен жақсы көретін әншімнің бірі, бірақ дегенмен халықтың, өзіміздің қазақ халық әндерін сүйіп тыңдаймын, соны айтып жүремін. Ұлыбританияның Норфолк графтығында ұлылар арасында әлем чемпионаты өтті. Бастауын өткен ғасырдың ортасынан алатын бұл жарыс жыл сайын ұйымдастырып келеді. Оған жүзден жүйрік деген ұлылар қатысады екен. Биылғы чемпионатқа қатысуға 250 ұлудың қожайыны ұсыныс білдіріпті. Сөйтіп әлемдегі ең баяу қимылдайтын жәндіктің жарысы. Кешіріңіздер, Сэмми есімді ұлы жеңісімен аяқталды. Кешіріңіздер. Самсон есімді мейкун тұқымдас мысықтың салмағы 12 келі және ұзындығы 1,2 метр. Америкалық қоғамның пікірінше Нью-Йорктағы ең үлкен мысық атағына әбден лайық. Оның иесі продюсер және диджей Джонатан Зюрбел Инстаграм желісінде аккаунт жүргізеді. Онда 77 мың оқырманы бар. Мысықтың иесі басылымға берген сұхбатында үй жануарының күніне 6 ұты консервіленген ет пен аптасына бірнеше пакет құрғақтаған жейтіндігін айтады. Ұлыбритания ханзадасы Гарри мен оның әйелі Меган Маркл патша отбасының аға мүшелері ретінде отставкаға кетуге дайын екендіктерін хабарлады. Ал Елизавета екінің немересі және оның әйелі патша отбасындағы өз өкілеттіктерін тоқтатып, қаржылық артықшылықтарынан бас тарту туралы шешім қабылдады.
Ал Гарри мен Меган болса мәртебелі ханшайымдарына қолдау көрсетуді тоқтатпайтындарын жеткізді. Олар Ұлыбритания мен Ақшта да тұруды жоспарлауда. SpaceX корпорациясының басшысы Илон Маск алдағы 10 жылдықтағы жоспарымен бөлісті. Депсізді поддержка сақтай. Кәсіпкердің айтуынша, болашақта Марсқа жылына 100 мың адам жеткізу мүмкіндігі болады екен. Күлейін бе? Бұл үшін күніне 3 рет ұшалатын және 100 мың тоннаға жүк тасымалдайтын Starship ғарыш кемелері қажет дейді. Масктың айтуынша, егер 10 жылда осында 100 кеме сататын болсақ, дейді, онда қызыл планетаға ұшу арман болмайды. Бұл планетада жаңа инфрақұрылымда жұмыс орындары болады екен дейді. Енді қиял, күле салақ сонда. Деген жат. Дұрыс, енді біз дуэт болған соң қолдап жатырық бірімізді. Сүт бетінде май балғаймақ, ол қай май балғаймақ, балдан тәтті бал май қаймақ. Сүт бетінде май балғаймақ, ол қай май балғаймақ, балдан тәтті мал май қаймақ. Мал деп өтінді. Сүт бетінде май балғаймақ, ол қай май балғаймақ, балдан тәтті бал бай май қаймақ. Әшін де қатерес етін қатерес өтірім. Сүт бетінде май балғаймақ, ол қай май бал бай қаймақ, балдан тәтті мал май қаймақ. Сүт бетінде май балғаймақ, ол қай май балғаймақ, балдан тәтті бал май қаймақ. Құттықтайын. Тіреушке түйрегім түйреушті, күлдіреушке тірегім тіреушті. Түйреушім тіреушке түйрелмепті, күлдіреушке тіреушім тірелмепті. Кішкен жылдымдықты көбейту керек қой, иә? Үйремнен шынықымыз. Онда болды деген. Сүт бетінде май балғаймақ, ол қай май қаймақ, балдан тәтті бал май қаймақ. Ол қай маймақ деген жат ол. Сүт бетінде май балғаймақ, ол қай май қаймақ, балдан тәтті бал май қаймақ. Тағы бір тез оқып көрсеңізші. Сүт бетінде май балғаймақ, ол қай май қаймақ, балдан тәтті бал май қаймақ. Мынаны оқып көрейінші мен. Тіреушке түйрегем тіреушті, күлдіреушке тірегем тіреушті, тіреушімді тіреушке түйрелмепті, күлдіреушке тіреушім түйрелмепті. Туф, мынаны маған бермеңіз. Тіреушке түйрегем тіреушті, күлдіреушке тірегем тіреушті, тіреушім тіреушке түйрелмепті. Тіреушке түйрегем тіреушті, күлдіреушке тірегем тіреушті, тіреушім тіреушке түйрелмепті, күлдіреушке тіреушім тірелмепті.